Құрбан айт жақындаған сайын Өзбекстанда қажылыққа жібереміз деген желеумен тұрғындарды алдап, ақша алатын алаяқтар көбейген. Қаражат аз емес, бірнеше мың доллар. Алаяқтардың жолын кесуге мемлекеттік қауіпсіздік қызметінің өкілдері кіріскен. Күн сайын бірнеше заңсыз әрекет әшкере болып жатыр. Бірақ алаяқтардың қатары мұнымен азаятын емес. Жуырда ғана Ташкенттің Яккасарай ауданында орналасқан туристік компанияның екі қызметкері қолға түсті. Олар жергілікті тұрғынның сеніміне кіріп, ата-анаңды Сауд Арабиясына қажылыққа жібереміз деп алдап, 18 мың ақш долларын сұраған. Ақшаның бір бөлігін, яғни 4,5 мың долларды аванс ретінде алып жатқан кезде қолға түсті. Бұл бір ғана мысал. Аңқау елге арамза молда болғысы келгендер толып жатыр. Соның бір дәлелі жуырда ғана Қоқан және Ферғана қалаларында тап осы сценарийге ұқсас жағдайлар орын алған. Бұл жерде пысықайлардың талап еткен ақшасы 10 мың доллардан 30 мың ақш долларына дейін жетеді. Жалпы ел билігі тұрғындарға қажылыққа барудың үкімет бекіткен белгілі бір тәртібі бар екенін ескертіп келеді және адамдарды алаяқтардың арбауынан сақ болуға шақырып отыр. Базаркүл Отыншиева, Ташкент.